Итак, наш непобедимый трипл А Алишер, как обычно, осы сіз бой емес шоу көрсетесіз ғой. Негізі өзіңіздің жанкүйерлеріңізді қуантып бір ұзартпадыңыз ба бойды? Ұзартамыз деген ойымыз болған. Қарсыласым Как обычно тұрмай қалды. Ұзартамадым. Қай раундта жеңдіңіз? Бірінші раундта алғашқы минутта. Қандай удар болды? Ішке соққы болды, бауырдым. Чемпион деген кім? Чемпион дегеніміз өзінің мақсаты үшін, өзінің арманы үшін нық қадам басатын адам, өзінің арманында күресетін адам. Өзіңізден жас спортшыларға, боксерларға жалпы не айтар едіңіз? Жалпы жас жігіттерге айтарым, өзінің арманы үшін еңбек ету керек, тамшы-тамшы тас жарады дейді. Кішкентай еңбек болса да үзбеу керек, мақсатына қарай қадам басу керек, сол алға жеңіске жетер дейді. Тәртіп па, талант па? Тәртіп. Ринг сіз үшін екінші үй ма, әлде сынақ па? Ринг мен үшін екінші үй болып кетті, сынақтан өттік, Аллаға шүкір. РД промоушнның атына сізге осындай бір знак уважения кішкентай сый сияпатымыз бар еді. Рахмет үлкен. РД промоушн жайлы бір-екі ауыз. РД промоушн Алла қаласа үлкен мақсатпен алда қарай қадам басудамыз. Алда титулдық жекпе-жекке күресеміз деп ойлаймын. Негізі осы сіздің әр выходыңыз бір продуманный до мелочей болады. Қайдан осындай идея сізге? Алдымызда мен жол көрсететін достарым бар, осыны предлагать ететін, ұсынатын достарым бар. Барлығына рахмет. Әр мелочқа мән бергіміз келеді. Рахмет үлкен. Келесі жыл сізді поясқа күреседі деген ойдамыз. Иншалла өзімде сонда ойдамын.